91 жылы тәуелсіздік жариялады, 16 желтоқсан күні. Сол кезде әскер тарай бастады, онда Ресейге кететін Ресейге, Украинаға кететін Украина. Сол кезде қандай бір оқиғалар болды? Бұрын астына айтқанда бірінші қандай проблемалар көтерілді? Иә. Әрине, әр қайсысы өз еліне қадам басқысы келді. Украина жігіттері Украинаға, бәрі осы күл ойнап жайнап кетіп деген жоқ. Қабақтары сауынды, мүйірді үйренген, әке шешестері үшірде көбісінің деген әңгіме. Бірақ кете бастады. Рұқсат сұрады ма, сұрамады ма? Ол кезде оған қарамайтын рұқсат, бірақ ертең әскери адам болғаннан кейін, әскери адам ант алған күн, әрине олар өзінің рапортын жаза бастады. Заң ретінде себебі осындай енді ажырасу кетті, бәрі шашылып жатыр, біз де кетеміз деген. Онда мына біздің тұңғыш президентіміз бас қолбасшы Нұрсұлтан Әбішевтің шешімі былай болды. Ер бала антты екі рет алмайды деді. Әскерлер дейді бұл. Сол себептен бір антпен қаламыз, алған антпен қалады деді. Кейінгілеп қазақ ант. Сонда мен әсі, осы программаны есім. Сонда көбісі Украинаға, Ресейге, басқа жігіттерге қайтып келді. Себебі бұл Украинаға келгендер айтады, бізге украинша жауап бір қаз алды, ант алдыңдар, біз қалай, бұрын ант алып қойғанбыз. Мен еркім, ермін екі рет ант аламын. Міне, Қазақстан қолбасшысы айтты, ер бала бірақ ретті, мен ермін деп көп қайтып келген болды. Сөйтіп біз біраз кадр проблемасын ақырындап көп болмаса да біраз шеше бастадық.